Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Менің есімім Ләззат. Бүгін біз сыр жасайтын боламыз. Ол үшін мен дүкеннің сүтін пайдаландым. Қолдың сүтін пайдалансаңыздар да болады, еш айырмашылығы жоқ. Сүтімізді табамызға құйып, қыздыратын боламыз. Достар, видеоны соңына дейін қараңыздар. Және де менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Барлық рецепт описаниеде жазылып тұр. Маған сары май, сүзбе, жұмыртқа, тұз, ас содасы қажет. Сүтіміз қызғаннан кейін енді біз сүзбемізді саламыз. Сүзбені салғаннан кейін ірімтіктер пайда болып, біздің сүтіміз іріп, сары суы бөліне бастайды. Осындай қолдан жасалған табиғи өнімдер денсаулыққа өте пайдалы болып келеді. Ешқандай қоспасыз, химикатсыз дайындалатын тағам. Сүтіміз іріп болғаннан кейін енді біз сүзіп алатын боламыз. Барлығын осылайша сүземіз. Сары суынан блини жасасаңыздар болады. Әркім өз қалауы бойынша. Енді сүзіп алған ірімтігімізді осылайша табамызға салып, барлығын жұмыртқа, сары май барлығын жақсылап араластырамыз. Тұзымызды, ас содамызды қосып 10 минут араластырып тұрамыз. Достар, менің рецептіме қарап сыр жасайтын болсаңыздар, міндетті түрде қалай шыққаны туралы пікір жазып қалдырып кетіңіздер. Мінекей дайын болған сырымызды арнайы бір өзіміздің қалаған бір қалыпқа салып, оның үстін бастырып, бір күнге холодильникке салып қоямыз. Қалыптың үстін бастырып қойғаннан кейін біздің сырымыздың қалыпы бір күйге еніп, тығыздалып, өте жақсы қалыпқа енеді. Мінекей достар, біздің сырымыз дайын. Енді біз кесіп көрсететін боламыз. Мінекей достар, біздің табиғи үйде жасалған сырымыз дайын. Ас болсын.